Бүгін Жетісу облысының әкімі кезекті қоғамдық қабылда өткізді. Жиынға 15-ке тарта адам жазылды. Бейбіт Исабаев әр азаматты жеке қабылдап мәселені тыңдады. Кездесуде түрлі сұрақ, өтініштер қарастырылды. Қабылдауға бірінші болған Серікбек Найманханов ол қаладағы жеке секторлы үйлердің маңайындағы балалар алаңының тозығы жеткенін және жаңа ғасыр көшесіндегі жолдың сапасы сын көтермейтінін айтты. Өңір басшысы тамыз айының соңына дейін жолдардың пайдалануға берілетінін, сондай-ақ ойын алаңқайларына күрделі жөндеу жұмыстары қазан айында аяқталатынын жеткізді. Кездесуге келген азаматтардың дені тұрғын үй алу мәселесін көтерді. Нағима Сейдбаталова 10 жылдан бері баспанаға қол жеткізе алмағанын айтты. 2014 жылдан бастап мүгедектігі бар ұлы Жандос Сейдбаталов үй кезегінде тұр. Зейнеткердің айтуынша аядай үйде 3 жанұя бірге тұрады. Отбасы мүшелерінің екеуі ерекше күтімді қажет етеді. Облыс әкімі бұл мәселе бойынша жауапты тұлғаларға тапсырма беріп, өз қадағалауына алатынын айтты. Дәрісіне көмектесіңдер, грантына көмектесіңдер, контрольге ал, и жаңағы әңгімені тағы қандай мүмкіндіктер бар. Ертеңгісін спонсорлар беріп сөйтіп атқан кезде өздері қолымен болатын болса, бұл кісінің еңбегін есептеп отырып, мен помню, ақ орамалым жайып шықтым деп маған кездескенде айтқас. Енді менің ойым, менің ішкі өзімнің, менің де арманым осы, улатпай, шулатпай, халықты жылатпай осы бір 7-8 мыңды 2 мыңнан беріп отырсақ, 3-4 жылдың ішінде менің жоспарым 7-8 мыңға мына кезекті қысқартып тастау керек.